Неліктен көз суланады? Неге қыста күннен қорғайтын көзілдірік киген абзал? Және көру қабілетін жақсарту үшін не істеу керек? Қыс мезгілі жақындаған сайын көптеген адамдар көз ауруларына қатысты түрлі мәселелерге тап болады. Бұған жол бермеу үшін көру мүшесін маусымның өзгеруіне алдын ала дайындау керек. Офтальмолог кеңесі жайында келесі бейнематериалда. Слезы ручьем, глаза чуть-чуть побаливают, но не так сильно критично. Ну, невозможно вообще, в принципе. Қарағанды қаласының тұрғыны Наталья 3-ші жыл қатарынан жағымсыз жағдайға тап болып отыр. Ауа райының суық мезгілдері басталысымен көзі шамадан тыс суланып, ал егер жел болса, тіптен жиі жасаурайды. Еріксіз жанарға жағымсыз болса да, жиі сүртіп отыруға тура келетінін айтады. Вторая моя проблема – это то, что… Мені мазалайтын екінші мәселе – көру қабілетінің нашарлығы. Жазғы мезгілде мен көзілдірікті немесе линзаны қолданамын. Қыста линза тағу мүмкін емес, себебі аяқ астынан көзден жас ағып кету мүмкін. Көптеген адамдар осындай жағдайға ұшырасады. Олардың тек санаулысы дәрігерлерге көмекке жүгінеді. Қалалық алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету орталығының офтальмологы әрбір үшінші келушіден осындай шағымдарды еститінін айтады. Біріншіден ол ауа райының өзгеруіне байланысты, яғни жылытқыш жүйелердің қосылуына байланысты мекемелерде, үйлерде, бөлмедегі ауаның құрғауына байланысты бұл көзге де әсер етеді. Яғни бұл кезде бөлмеге, яғни ылғалдандыру құралдарын қосу, сонымен қатар көз күтіміне бұл жерде көзді ылғалдандыратын тамшыларды тамызуымыз қажет. Көз жасын қолмен не қолғаппен сүртпей орамал қолданған жөн. Инфекция жұқтырмау және көзіңізді жарақаттамау үшін қағаз майлықпен сүрту керек. Егер жағдай түзелмесе дәрігерге барған дұрыс. Көзден жас ағудың жоғарылауына қарамастан, бұл ауру құрғақ көз синдромы деп аталады. Аязды күні сыртқа шықпас бұрын көзге антигистамин тамшыларын тамызу керек. Егде жастағы адамдарда бұл ауру түрі жиі байқалады. Оған жол бермес үшін дәрігерлер науқастарға қабақтың бұлшық еттерін нығайтуға көмектесетін арнайы жаттығулар жасауға кеңес береді. Көздің жақсы көру үшін дұрыс тамақтану мен көз гигиенасын ұмытпау керек. Таңертеңнен тұрғанда, яғни көз гигиенасын сақтауды ұмытпаңыздар. Сізге врач жазған көз тамшыларын тамызуды, сонымен қатар көру режимін сақтаңыздар. Қар ультракүлгін сәуленің шамамен 80% шағылыстыра алады. Бұл фотокератит сияқты ауруға келуі мүмкін. Оны қар соқырлығы деп атайды. Дәнекерлеу жұмыстары мен күнге арнайы қорғау құралдарынсыз қарамаған дұрыс. Сондай-ақ күн тұтылу құбылысынан кейін адамдар көздерінде пайда болған ақтақтарға шағымданады. Күн тұтылу кезінде арнайы құралдарсыз, механизмдерсіз күн тұтылуға қарауға болмайды, мүлдем болмайды. Бұл кезде көз сетчаткасындағы макуланың күйігіне алып келуі мүмкін. Және де өкінішке орай бұл яғни күйік одан кейін қайтып орнына келмейді деп айтуға болады. Сондықтан көзді сақтау керек бұл кезде. Арман Қазбекұлы, Оксана Митюхина, Наталья Заяц, 5-арна.